хозяин квартиры, 69-й квартира. Құрметті халайық, мен былтыр комфортный домға жаңағы нелерімді тапсырғам, өзімнің документтерімді. Сол міне Алланың қалауымен осындай 4 бөлмелі пәтердің иесі болып жатырмын. Осы комфортный дом өте сенімді, және де халықты шақырамын, осы үйден үй алуға және де ұсыныс жасаймын. Өте керемет салынған, сенімді, және де осы жерде жаңағы өздерінің ремонт жасайтын ұжымдары бар. Соларға келісімшарт арқылы бізде жаңағы ремонтымен біржолата под ключ дейді ғой, под ключ кіріп жатырық. Сол өте тамаша, бәрі күшті. Әрі қарай осылай жалғасын таба берсін, комфортный дом дами берсін. Ал енді ең бастысы отағасына үлкен рахмет. Одан кейін осындай тамаша зәулім үй тұрғызып жатқан басшыларға үлкен рахмет. Үшіншіден, осы комфортный дом жанынан ремонт жасайтын, комфортный ремонт дейді ғой. Бізге өте тамаша ремонт жасап беріп отыр қазіргі таңда. Бұл үйге кірген кезде шыны керек бізде предчистовая отделка дейді ғой. Полдың барлығын төседі, қабырған біз шыны керек, біз осы уақытқа дейін ешқандай артық әңгімеміз болған жоқ, артық жағында алып қосарымыз болған жоқ. Барлығын өздері жеткізіп, тіпті сөздің шыны керек мусорға дейін шығарып берді. Ремонт өте сапалы жасалған. Кеңес береміз, міндетті түрде жасатыңыздар. Өте сапалы түрде, өте жоғарғы деңгейде. Материалдарының өзі тұрарлық, қазіргі заманауи дейді ғой, өте сапалы түрде жасалған. Өте көп рахметімізді айтамыз.